Ladies and gentlemen, Nüşümün şenşingmen, hanımlar ve mırzalar, we continue our conversation about Xinjiang policy in Xinjiang, China. 有关新疆的中共在新疆的保证，我们将继续爆料。Biz Қытай коммунистерінің Шыңжаңдағы сұмдық сұрқия саясаттар туралы ақпаратымызды жалғастырамыз. Today we have two visitors in one family. The lady lost her pension. Chinese government didn't pay her pension after she immigrated to Kazakhstan. Second is also similar to the pension. Chinese government let him pay more than 4,000 yuan to the insurance, but after he immigrated, Chinese government didn't give him any payments. And third is about the grasslands and agricultural lands. And they has 2 hectares agricultural lands, and they has 180 hectares of grasslands. Now Chinese government also occupied this and didn't pay them anymore. And this grasslands, agricultural lands, belongs to them until 2033, and the grasslands belongs to this family until 2053. But no any payment. Chinese officials also occupied these lands without any reason. 今天我们将爆料的是一对夫妻，他们出生在中国新疆，然后移民哈萨克斯坦。而这对夫妻，他们都是有关退休金的问题。这位女士，她移民哈萨克斯坦之后，中国当局无缘无故，没有任何原因停止了给她付退休金，这是违规的，这是违背相关国际人权，也是违背中国的相关的退休金的相关的规定和法律。也包括这位男士，他也是在2008年交了4350元的退休金，可是他移民之后，这退休金没有退还给他们。我们在网上可以搜中国的社保，移民之后按个人的要求也可以退。第三个问题是更突出，这个问题是他们有关他们的农用土地和草原。他们这农用土地是2公顷，是30年，2033年才到期。在2033年之前，这农用土地应该属于他们。包括他们的草原是180公顷土地，相当于是这180公顷土地2053年之前也是属于他们。可是中国当局无缘无故没收或者占领这些土地，也不给他们付任何费用。有关这草原，中国当局为了就是夺回这些从哈萨克书中夺回他们的草原的时候，他们说是要给他们补草原补助金，可是相关的补助金是2014年、15年、16年不同的资金给他们付了，可是17年之后，他们突然停止了补草原补助金。Okay, let us continue it first in Kazakh language. After then, we translate it to English and Chinese Mandarin. 我们首先把这3个不同的诉讼用3种语言先爆料，先是用哈萨克，然后再翻译英文和中文。Biz алдымен осы сұмдық оқиғалар туралы қазақ тілінде, артынан ағылшын және қытай тілдерінде аудармасын береміз. Ал әпке, өзіңіз бастаңыз алдымен, өзіңізді таныстырыңыз. Микрофонды қолыңызға алыңыз. Мен Байымқан қызым, мен абаймын. 2017 менің айлығым соңғы шейін жүріп тұрған, 2017-тен кейін мен айлығым тоқтап қалды. Пенсионерсіз ғой? Пенсионермін. Заңды түрдегі, е? Заңды түрде. А пенсия айлығыңыздың мөлшері қанша еді? 1700. 1700, е? Ал енді оны Қытайша юанмен шаққанда 1700, е? Оны долларға есептегенде сіздің пенсияңыз мөлшермен $283 екен. Оны қай уақытқа дейін беріп отырды сізге? Соны 2017-тен кейін тоқтап кетті. Оның кейін мен пенсия кінашқамды ана жақтағы қызыма тастап кеткен ғой осындай. Ол карточкасын о қызым ай сайын алып ұрып тұрды. 2018-19-ға келгеннен кейін тоқтап қалды. Оның кейін мен енді оны анша құзамадым, о жақтағы балаларыма кесел тиіп қалама деп оның кейін енді. Сол үшін бүгін келіп отырмын осы айлығымды.
Ал Қытайдың заңы және халықаралық заңдар бойынша пенсия сізге мейлі Қытайдың азаматтығы болыңыз, мейлі шетелдің азаматтығы болыңыз, пенсия берілуге тиіс. Сіз оны білесіз ғой. Халықаралық заң солай. Жастық өміріңіз сонда өтті. Кім болып жұмыс істеп едіңіз ол жақта? Тек қана малшы. Малшы болып, қожалықта жұмыс істедім. Ал олар сіздің пенсияңыз тоқтатқан туралы ешқандай бір себеп айтпайды, е? Айтпайды, айта алмай жатыр оны. Айта алмай жатыр. Алып отырған баланың қол қойдырып алыпты. Мындай карточкамды алып алыпты қыз. Сол енді. Сөйтіп карточкаңызды заңсыз меншіктеніп алды. Иә, меншіктеніп. Ал енді ол жергілікті сол атқарушы, сол ауылдың әкімдерінің былықтырып жүрген былығы болуы да мүмкін. Бұл туралы сіздер бір қоңырау шалып сөйлестіңіздер ме? Қоңырау шалсам бала ашып сөйледі ғой, да? Жоқ, ана жергілікті, мысалы, әкімдерге... Әкімнің өзі қызмет тапсырып, үрімжіде жатыр деді ғой, өкпе. Ал әдетте, мысалы, интернеттен іздеу арқылы, сол сіздерді Арасан ауданы, Бұраталаның Арасан ауданы. Сол Арасан ауданы үкіметке тіке партия комитетіне, тәртіп тексеру комитетіне қоңырау шала алдыңыздар ма? Шала алмадық. Негізі былай істеңіздер. Мысалы, Google-ге кіресіз, кәдімгі интернет, мысалы, қыздарыңыз бар, Google-ге кіресіз, қытайша жазасыз. орталығы 文泉县人民政府 орталығы 文泉县党委 орталығы 文泉县纪委 тәртіп тексеру комитеті, үкімет, партия органдарының телефоны тұрады. Сіз сол телефонды аласыз да, кәдімгі Қытайдың нөмірін +86 деп алдына қосу, +86. Енді Бұраталаның коды 0909, алдындағы 0-ды алып тастайсыз. 909 деп жазасыз, 0 жоқ. Сонда +86, 909, сосын ана жақтан бір номер шығады. Арасанның нөмірі қанша болып кетуші еді? 63 бірдеңе деп басталушы ме еді? Сөйтіп басталады да, сол жергілікті нөмірді қоңырау шаласыз да сұрайсыз. Екіншісі, сайттан іздемесеңіз, кәдімгі Қытайда 12580 деген телефон бар. Одан анықтап сұрайсыз. Мысалы, +86, 909, 12580. Немесе +86, 909, 114, 118. Немесе +86, 909, 118, 114. Осы нөмірлерге қоңырау шалып, сіз өзіңіз қалаған кез келген мекеменің телефонын анықтай аласыз. Сөйтіп, бір телефоныңызбен Қытайға қоңырау шалып отырып, екінші телефоныңызбен жазып отырыңыз оны, видеоға түсіріп. Сонда оның жауабы керек. Сосын ол өз жерде менің пенсиям неге тоқтады дейсіз. Мысалы, қыздарыңыз, балаларыңыз болса қытайша сөйлесін. Ал өздеріңіз кәдімгі қазақтар болса қазақша сөйлесін. Менің пенсиям неге тоқтады? Олар тоқтатып қойдық дейді. Ол мойындау. Тоқтатып қойдық деген мойындау. Ал соның мойындаған видеосын, аудиосын алып тағы да арызданасыз. Себебі Қытайдың сыртқы істер министрлігіне жазаласыз, Қазақстанның сыртқы істер министрлігіне жазаласыз, Қазақстанның президентіне, Қазақстанның парламентіне жазаласыз. Халықаралық заң бойынша сіз сонда өмір бойы еңбек еттіңіз, сіз сол жерден пенсия алуға толық құқылысыз. Және қай елдің азаматы болсаңыз, Қытайдың пенсия туралы заңында оны бүйтеді. Сіз өзіңіздің тірі екендігіңізді. Жарты жылда бір рет Қытайдың шетелдегі елшілігіне апарып, мен тірімін, мен аманмын деген докторлық анықтамаңызды апарасыз да, пенсияңызды ала бересіз. Ондағы мақсат өліп қалғаннан кейін 10 жылдан кейін де пенсия алып жүрген алаяқтар болады деген, соның алдын алу үшін ғана, басқа түк емес. Яғни сіз қандай жағдайда да сол жерде еңбек еттіңіз, сол жердің пенсиясын алуға толық құқылысыз. Міне. Ал енді сіздің арызыңызды біз жаңағы қазақша қабылдап алдық. Ал аға, сіздің арызыңыз? Менің арызым мына пенсияға төлеген ақша шығуға. Қамсыздандыру. Қанша төлеп едіңіз? 4350 юан төледім. Соны енді қайтарып алсам деген ой болды. Жаңа сіз келгенде біз бұны интернеттен іздедік. Яғни сіз Қытайда тұрған кезде қамсыздандыруға төлеген ақшаңызды шетелдіге қоныс аударғаннан кейін қайтарып алуға толық құқылы екенсіз. Оны Қытайдың заңында жазыпты. Біз оны сайттан іздеп тауып алдық. Ал енді сіз осыны құзырлы мекемелерге өзіңіз қоңырау шалып, менің аты жөнім былай, менің осы ақшамды қайтар деп сіз бұдан бұрын шағым түсіріп көрдіңіз ба? Жоқ. Берген жоқсыз, бірақ бүгін шағым беріп отырсыз. Енді сіз осыны тура осы арызыңызды Қытайшаға аудартып, Қытайдың Қазақстандағы елшіліктеріне беріп көрдіңіз ба? Жоқ, бермедім. Онда сіз былай істеңіз. Елшілік сізді елемейді. Кіре алмайсыз. Алды қырғын очереді. Оны біздің сыртқы істер министрлігіне арыз түсіресіз.
Біріншісі, біріккен ұлттар ұйымына арыз түсіресіз. Екіншісі, осы жазған арызыңыз бар ғой міне. Тек басындағы тақырыбын өзгертесіз дағы Қазақстан Республикасының президентіне деп бізде мына адресі тұр, жазасыз. Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігіне деп оны жазасыз. Және Нұр Отанға деп жазыңыз. Және парламентке деп жазыңыз. Бір арызды. Тек басындағы шапкасын өзгертесіз де ары қарай жіберетін жерге. Және ерінбесеңіз Қытайдың Қазақстандағы елшілігіне деп оны да жазып бересіз де өздеріңіз тұрған ауылда Қазпоштадан сала бересіз. Арызыңыздың копиясын алып аласыз да 2 аптада бір боратып отырып астына арызға айтатын адрес, мысалы Алматы облысы, Текелі қаласы, пәлен үй дедіңіз ғой, соған адресіңізді жазасыз да копиялап арызыңызды бората бересіз. Бір болмаса бір жауабы болады. Ал енді мына жайлау туралы әңгімелеріңізді естігенде. Жайлау туралы айтыңыз. Енді бұдағы менің пікірмен де арызым. Жайылымдағы 17 теңгенің ақшасын алмадық. 17 теңгені тоқтады. Ал жалпы оғанға дейін қанша алып тұрдыңыздар? 14 қанша алдыңыз? 15 қанша алдыңыз? 16 қанша алдыңыз? Қанша айтып едім. 14-те сіз бір рет 32 мың алдым. $2000 алдым депсіз 14-ші жылы. 15-ші жылы жаңа 32 мың юан алдым дедіңіз, оныңыз $5333 екен. 16-ші жылы 21 мың алдым дедіңіз. Оныңыз $3500 екен. Содан кейін алмадық. Оныңыз тоқтады. Ал бұл қазір жайлауыңыз кім меншігінде болып тұр? Қазір қоршап алды. Мал баққызбайды. Мен енді ана өзіміздің шужиға көтерге беріп кеткен ғой. Ол шужи әзір ауырып енді бірақ қыстау тоқтады ғой. Қазір қорғаудың ішінде. Қорғау деген сөз, яғни сіздің малыңыз ол жерге бағылмайды. Немесе сіздің жеріңізді біреу жалға алып мал бағайын десе, ол да бағалмайды. Жайлауыңыз темір цементтермен қоршалып тұр. Яғни сіз әсіл сол жайлаудың чөбін сатсаңыз да, елге жалға берсеңіз де ақша тауып отырған адамсыз. Енді қазір ақша таба алмай қалдыңыз. Енді оған өкімет тиісті төлеу керек еді. Оны төлетпей отыр. Не жерді қайтармайды, не ақшаны бермейді. Ал ендеше бұл мул сандарын сіздің мына жазған қайтармаған емес, жер әзір ана адамның қолында. Адам қолында. Бірақ ана қоршап алды. Кінашқасы менде ғой. Өкімет қоршап алды. Оған бергенде мына жайылымның түскен ақылары, бірақ мен алуға келісіп берген ғой. Осы. Ол оны төлемей отыр қазір, өкіметіңіз. Өкіметің төлемей. Okay, let us continue with in English. Today our visitor is куәлігіңізді беріңіз. Our visitor is Aymuhan Abay, born in China and immigrated from China to Kazakhstan. Now already get Kazakhstan citizenship. Family name Aymuhan, name Abay, born at 12th May 1961. Tax number is 610612000144. And ID card number is 0428888183. This is her Kazakhstan ID cards. And this lady said, she worked, this lady said, I born at number 31 house, Asha, village, Zalanta township, Wonchon County, Bortala, Mongol Autonomous Prefecture. And I worked in my life to government, and I get pension from 2008. And every year government pay for me 1,700 yuan. It is equal to $283. But from 2017, Chinese officials stopped to pay me pension. And it is illegal. It is against international law, and it is against Chinese law about pension. And they get my pensions card from my daughter, and my pensions card now confiscated by officials, and they didn't pay for me anymore. So I require Chinese government and stop
it and pay for me. It is by international law and the Chinese pension law. 今天我们的访问者他是艾姆汗阿拜，这是他的哈萨克斯坦身份证。他出生在中国新疆，然后移民哈萨克斯坦。他的姓氏艾姆汗，名氏他的姓氏艾姆汗，名氏阿拜。他1961年6月12日出生，他移民哈萨克斯坦。他的通讯商序号是610612000144。1961年6月12日出生。他的身份证号是0428888183，这是他的身份证背面。他将爆料说，他是在中国新疆博尔塔拉蒙古自治州文泉县扎兰特村的村民，他出生在中国博尔塔拉蒙古自治州。2018年起，他每月获得中国政府的1700块退休金，相当于是283美金。可是2017年之后，中国政府无缘无故没有任何解释，突然停止给他付退休金，这是违背国际法律和也违背中国相关退休金的法律和规定。按中国的退休金的法律，不管他移民到国外或者定居国外，或者是获得国外的绿卡或者永久居留证，或者加入外国国籍，他有权获得永久获得中国的退休金。因此，他要求中国政府无条件恢复他的退休金。Okay, let us continue it again. Today our visitor is Kader Kusman, also born in China and immigrated from China to Kazakhstan. Now already get Kazakhstan citizenship. Family name Kader, name Kusman. Born at the 10th May 1959, and his tax number is 5905100000272, and his ID card number is 042889275. And this gentleman is also said about the insurance. Said about his insurance, because 2008 he paid one times insurance. It is called 4,350 yuan. And after he immigrated to Kazakhstan, and he required Chinese government pay back his insurance 4,350 yuan. And we checked from internet, it is also by law. And the Chinese insurance writed it, if anybody after paying insurance payments after immigrating to another country, they has right to get back his insurance payments. 今天我们的第二个爆料者，他是卡德古斯曼，1959年5月10日出生，这是他的哈萨克斯坦身份证。他早已获得哈萨克斯坦共和国的国籍，这是他的身份证的背面。他是1959年5月10日出生，他的通讯商序号是590510000272，他的身份证号码是0428892275。他将爆料说，2008年他给中国的相关的社保付了4350元人民币。他现在移民哈萨克斯坦，早已是哈萨克斯坦共和国的公民，因此他要求中国当局退还他的社保金额。按中国的法律，如果交社保者如果定居在国外，他有权政府退还给他相关的社保费用。Okay, let us continue it again. Today our visitor is Kader Kusman's agricultural lands and grasslands. This gentleman said about he has 2 hectares of agricultural lands and 180 hectares of grasslands, and this is Kader Kusman. He born in China and immigrated from China to Kazakhstan. Now already get Kazakhstan citizenship. Family name Kader, name Kusman. Born at 10th May 1959. Tax number is 5905100000272. And this is his Kazakhstan ID cards. And next side. And his ID card number is 042889275. And he said that he get 2 hectares of agricultural lands from government 2003, and this agreement signed for 30 years, and this agreement will finish 2033. And
he also get at the 24th February 2003 volume is 1647.6 mu. It is almost 110 hectares, and it is signed the agreement for 50 years. And at the 24th February 2003 also get 949.2 mu for grasslands, and it is almost 63 hectares. And in the same day also get 98.8 mu grasslands. It is almost 6.6 hectares, and all hectares it is equal. Agricultural lands is 2 hectares, and the grasslands is 180 hectares. And he said that after the Chinese officials confiscated his grasslands and paid for him $2,014 $2,000. 2015 paid for him for the grasslands $5,333 US, and 2016 paid for him $3,500 US. But from 2016 the Chinese government stopped the pay for him, and it is illegal. He has right. He required Chinese government pay back his payment for grasslands or give back his confiscated grasslands. 今天我们的访问者他叫卡德尔库斯曼，这是他的哈萨克斯坦身份证。他出生在中国新疆博尔塔拉蒙古自治州文泉县，然后加入哈萨克斯坦共和国的国籍，这是他的哈萨克斯坦身份证。他将爆料说，他是1959年5月10日出生，他的同意上学号是590510000272，而他的哈萨克斯坦身份证号码是04288927。他将爆料说，2003年他从中国政府那里获得了30亩农用土地，这相当于是2公顷。这个合同是签了30年，应该是2033年结束。2033年之前这30亩土地2公顷土地应该属于他。还有同年2月20日，他获得了中国政府那里的1647.6亩春季草原，签了合同50年。然后同一天2003年2月24日也是获得了949.2亩草原，也是同一天获得了98.8亩草原，这总共加起来是180公顷，相当于是2053亩，相当于是180公顷土地。而他将爆料说，中国政府现在把为了这个草原法相关的这个规定，他们把整个这些草原围起来了。可是这个围起来就是不让他们继续在上面放牧，也不让他租给别人，等于是这个草原他们无法使用。2014年中国政府给他们付了12000块，相当于是2000美金。2015年中国政府给他们付了32000块，相当于是5333美金。2016年给他们付了21000块，相当于是3500美金。可是2017年之后，中国政府突然停止付给他们任何费用，等于是中国政府剥夺了他们使用草原的权利，也不给他们付任何钱。可是这草原的合同是2053年才结束，按中国的法律和相关的国际法，这不动产2053年之前应该属于他们。2053年之前，他们有权使用这草原，或者可以要求中国政府让他们退还给他们剥夺的草原使用权，或者给他们付相关的草原补助金。